Басса. Соған қызығып кеттім. Қызық. Бірақ анашым айтады, түн болды ғой, ертерек жатып демалсын дейді. Иә, қазір. Қайда қойып ем? А, міне таптым. Үш арқар жұлдызы туралы аңыз. Ертеректе Жапан далада өзімен өз өмір сүретін бір аңшы болыпты. Ол өзі сондай сымбатты, келбеті келіскен жігіт екен. Тұйғын деген жүйрік аты, Құмай деген тазысы және қос ауыз мылтығы болыпты. Бүгін күн тамаша болып тұр екен. Олжалық айтамыз ба, Тұйғын? Жарайсың, жануар. Ал, Құмай, кеттік. Аппа! Бірде аңшы жүйрік атына мініп, мылтығын асынып, тазысын ертіп аңға шығады. Біраз жер жүреді, бірақ алдынан ешбір аң кездеспейді. Құмай, ана қара, анау бейікте бір емес үш арқар тұр. Олжа деп осын айт. Кенет, ұзақ іздеген олжасы алдынан шығады. Бірақ сезімтал арқарлар аңшының жақын жерде жүргенін аңғарып қояды да, қаша жөнеледі. Қабат деген ай, Құмай, қане бас! Айт, айт! Құмайдың жылдамдығына сенген аңшы, бірден итін соңдарынан айтақтап жібереді. Бірақ сайын далада еркін өскен арқарлар оңай алынатын олжай емес еді. Олардың жылдамдығы сонша тіпті көз ілеспей жоқ болады. Сөйтіп, тазы оларды ұзақ уақыт қуып, ақыры бір жардың шетіне әкеліп тірейді. Үш арқар сәл кібіртіктеп барып жардан секіріп, аспанға ұшып кетеді. Кенет, Құмайға да ерекше қасиет қонып, ол да олардың соңынан аспанға ұшады. Содан бері, ел аузында сол үш арқарды таза әлігінге дейін қуып жүр деген аңыз бар. Қызық, Құмайдың оларды әлігінге дейін қуып жүргені рас екен ғой?